Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Ақжайық телеарнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар шығарылымы. Әуелі аңдатпа. Наурыз айының бірінші жұлдызы Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күні және алғыс айту мерекесі. Осыған орай Оралдағы достық үйінде салтанатты шара өткізілді. Бұл туралы толығырақ қорытынды жаңалықтардан көріп біле аласыздар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың партия съезінде берген тапсырмалары қалай орындалады? Кембағал жандар мен олардың асыраушысына қандай қолдау бар? Арна тілшілері зерделеп көрді. Аталы сөзге тоқтаған бабалар бойындағы қасиет қайта жаңғырма. Қала мен аудандарда билер кеңесі құрылды. Тасқынға тосқын болу қоғамның ортақ міндеті. Ертең жалпы қалалық сенбілік өтеді. Бүгін алғыс айту күні. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қазақстандықтарды атаулы мейраммен құттықтап, ізгі лебізін жолдады. Елбасы бұл мереке қиын-қыстау жылдары қазақ халқының көрсеткен қамқорлығы мен мейірімділігі ұмытылмайтынын білдіретінін атап өтіп, әр отбасыға бақ-береке елімізге татулық пен тыныштық тіледі. Алғыс айту мерекесі өңірімізде де аталып өтті. Бұл мерекеде Оралдағы түрлі этнос өкілдері жылдағы дәстүрден жаңылған жоқ. Қазақ халқына мың алғыс монументіне гүл шоқтарын қойып, қиын-қыстау кезеңде бауырына басқан жергілікті ұлтқа алғыстарын білдірді. Салтанатты шараға облыс әкімі Алтай Көлгінов, ассамблея мүшелері мен студент жастар қатысты. Алғыс айту күні күнтізбеде 2016 жылы елбасы жарлығына сәйкес белгіленді. Содан бері бұл күн халықтар достығы мен бауырмалдылықтың жарқын үлгісіне айналып келеді. 2012 жылы Корей диаспорасының бастамасымен еліміздің әр аймағында қазақ халқына мың алғыс монумент ашылды. Өңірде айтулы датаны атап өту жыл сайын дәл осы орыннан бастау алады. Өткенге салауат айтып, ұлттар татулығын ұлықтауда бұл мейрамның рөлі ерекше, дейді облыс әкімі. Қанша этностар тұрса да, бұл жерде барлығы бір отбасының азаматындай еңбек етіп келеміз. Осы біздің ең басты құндылығымыз. Осы құндылығымызды біз сақтауымыз керек, арғарай дамытуымыз керек. Сонда біздің еліміз дамытын болады. Көп мемлекеттер бізді үлгі тұтады. Ең басты байлығымыз осы біздің бірлігіміз. Сондықтан осы мереке баршаңызға құтты болсын. Өткен ғасырдың орта тұсында қазақ жеріне тарихи отанынан ажыраған мыңдаған ұлт өкілі қоныс аударды. Тек біздің өңірге 697 кәріс отбасы, 1187 неміс ұлтының өкілі күштеп көшірілген. Жергілікті халық оларды келімсектеп кемсітпеді. Қайта жатсынбай бауырына басып, барын аузына тосты. Бүгінгі шарада аман қалғандардың ұрпақтары қиын кезде қол ұшын созған қазақ халқына шексіз ризашылықтарын жеткізді. Мы вспоминаем те жестокие годы. Сталиндік режимнің тартқызған зардабын айтып жеткізу мүмкін емес. Темір вагондарға тиелген балашағы, қариялар, олардың біразы суық пен аштыққа шыдамай өліп жатты. Аман қалғандары қазақ жерінен пана тапты. Қазақтардың мейірім шапағатын көрді. Эдуард Фрицлердің ұлты неміс, бірақ қазақ жерін қазақтардан кем сүймейді. Зейнетке шықса да қоғамдық жұмыстардың ортасында жүр. 1 наурыз қазақ халқына алғыс жауар күні. Үнсіз қалу мүмкін емес деп санайды. Бұрын Поволжье республикасы деген болды. Атанам сол жақтан Қазақстанға қоныс аударған. Айтуларынша, аш жалаңаш қалған кездері болмаған. Қиын қыстау кезеңде көңілікен қазақ құшағын ашып бауырына басты. Ал мен кейінірек өзіміздің Бұлдырта ауылында дүниеге келдім. Ата баба атынан ұлы даланың байырғы жұртына шын жүректен алғыс айтамын. Шара соңында жиылғандар монументке гүл шоқтарын қойды. Алғыс айту күні жай ғана мейрам емес. Қазақ халқының мейірімділігін айтып, ауыр кезеңді арнайы еске алатын күн. Сондықтан жас ұрпақ бойына сыйластық нәрін сіңіріп, ізгі қасиеттер дәріптелетін танымдық шаралар көптеп ұйымдастырылмақ. Назерке Тоғжан, Нұрлан Идеров, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы. Көктемнің алғашқы күні егемен еліміз үшін қос мерекемен басталды. 1 наурыз Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған уақыты ғана емес, 2016 жылы дәл осы күнге елбасы жарлығымен алғыс айту мерекесі белгіленді. Оралдағы достық үйінде өткен кездесуге облыс әкімі, Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы Алтай Көлгінов қатысып, аузы дуалақ сақалдардың батасын алды. Ынтымақ пен ізгіліктің лебі ескен шырайлы кездесу туралы журналист Лұқпан Елеудің бейнематериалында толығырақ. Алғыс айту мерекесі ортақ тарихымызды құрметтеудің жарқын белгісі және достық пен бірліктің үлгісі. Ел азаматтарының ынтымағын арттыруға ықпал ететін ұлық мейрам. Облыс әкімінің қатысуымен ұйымдастырылған кездесуге елге сыйлы күш-жігерлерін өңіріміздің дамуына арнаған әр ұлттың қариялары мен жас буын өкілдері қатыстырылды. Ал алғыс айту елбасының бейбітшілік пен келісім саясатының салтанат құрған күні. Бұл тағдыр тәлкегімен Қазақстанға жер аударылған түрлі ұлт пен ұлыстың қонақжай қазақ халқына терең тағзым белгісі, дейді өңір басшысы. Ұлы дала елінде, дархан далада кең пейіл қазақ күтіп алып, қазір сол қиындық замандар өттік, ол ұмытылды. Бірақ біз тарихты ұмытпауымыз керек. Сондықтан осы
әрқайсымыздың еңбегімізбен ғана біз алға жылжи аламыз. Сол үшін баршаңызға, отбасыңызға амандық тілеймін, денсаулық тілеймін. Алдағы уақытта да жоспарларымызды бірігіп атқара берейік. Мерекелеріңізбен. Жүзі басқа, жүрегі бір, тілі басқа, тілегі бір отандастарымыздың ортақ мейрамы. Зұлмат жылдардың ызғарын сезіп, зардабын тартқан талайларға пана болған қазақ жерін құтты мекен санайды олар. Жыл алыбы Жамбыл Жабаевтың соғыс жылдарында жазған «Ленинградтық өренім» атты өлеңі халықтың рухын асақтатқаны тарихтан мәлім. Осыдан ақ қазақ халқының ақ жарқын достыққа деген құшағының кеңдігін көріп те, біліп те жүрміз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың салиқалы саясаты арқасында бүгінде елімізде әлем таныды. Қазақстан достық мекені. Сол себептен де біз қазақ еліне айтар алғысымыз шексіз. Салтанатты шара барысында облыс әкімі Алтай Көлгінов баталы қариялардың алғысына бөленді. Жақсы сөз жарым ырыс демекші, игілікті істің жаршысы болып жүрген бір топ ақсақалдар мен ақжаулықты аналар өңір басшысының алғыс хатына ие болды. Тарихты еске алып, сол құрмет көрсетіп, бүгінгі арнайы осындай алғыс айту күні барына біз де қуаныштымыз. Шында да алғыс айта білу керек. Алғыс айта білген азамат ол мәдениетті азамат, мәдениетті қоғам, дамыған қоғам деп есептеледі. Сондықтан мынау ассамблея күні, алғыс айту күні әрқайсыңызға шынайы ризашылығымызды білдіреміз. Осындай жақсылықта, бірлікте, қуанышта жақсы жетістіктермен бас қоса берейік. Кездесуге қатысқан Абу Язид Хасиев сол замандағы қуғынға ұшыраған шешен ингуш халқының қазіргі кезде бейбіт ғұмыр кешуі қазақ ұлтының қонақжайлығы мен бауырмалдылығының нәтижесі екендігін көзіне жас алып есіне түсірді. Өзімнің халқым атынан, өзіміздің атымыздан қазақ халқына рахмет айту ғой. Қазақ халқы болмаған кезде ең қиын жағдайларда біздің ата бабамыздың ең қиын жағдайы 44-ші жыл ғой сол енді. Сол кезде олар қарсылап бізді алмағанда қазақ халқы, менің ата бабаларымды. Біз бүгін осында тұрмас едік деп ойлаймын мен. Бәрі аштан қырылады, кі сонда ұрпақ жоқ, ұрпақ жоқ өлді. Мың қайтара, мың қайтара. Рахмет айтқым келеді қазақ халқына. Арысалды ынтымақ дегенді ұран қылған ақсақалдар кездесуі соңында бір шаңырақ астында бейбіт ғұмыр кешкен көп ұлтты еліміздің өркендеуі үшін ақ баталарын беріп тарқасты. Ұлықпан Елеу, Нұрлан Едеріп, Айдос Қисымов, Ақ Жайық телеарнасы. Мүгедек балаларды бағып қағу күтудің ауыртпалығы алдымен ата-анаға түсетіні айдан анық. Сол себепті мемлекет басшысы мүмкіндігі шектеулі жандарды әлеуметтік қолдауға баса назар аударады. Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде де президент мүгедек балаларды асыраушы азаматтарға жәрдемақыны 30%-ға арттыруды тапсырды. Апай барамыз да, сосын не істейміз? Ойнаймыз да, сабақ айтамыз да, өлең айтамыз да, ла-ла-ла деп айтшы. Дәмер 5 жаста туа бітті сал ауруына шалдыққан. Анасы ауыратындықтан өздігінен жүре алмайтын балдырған әжесінің қарауында. Бәйтерек оңалту орталығына қала берді Астанаға барып, жылына бір рет ем шараларын алады. Мемлекеттен берілетін жәрдемақы баланың ем домы мен тамағынан ауыспайды. Ауру деп тастап кетті. Жасқа дейін сора жатты, қолда жүрді осылай. Қазірдің өзінде де мына беске келеді, өзі көтеріп жүру өте қиын, аяғынан жүрмегесін. Оңай емес, бұл жақсы енді жағдай. Осы Астанаға былтыр барып келгеннен кейін кішкене тұратын болды. Қам көңіл жандарды президенттің мүгедек балаға күтім жасайтын ата-ана немесе туыстарына тағайындалатын жәрдемақыны 30%-ға арттыру туралы тапсырмасы ерекше қуантты. Бұл туралы мемлекет басшысы Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде айтқан болатын. Қаражатын алып отыр, алатын үкіметтің тағайындаған несін, бірақ оған енді қосамыз деп 30% айтып отыр екен. Оған да қуаныштымыз, өте қатты қуанып отырмыз. Мемлекеттің қамқорлығы бізде үшін өте маңызды. Бүгінде облыста мұндай 2524 отбасы есепте тұр. 18 жасқа дейінгі бала кезінен мүгедек балаларды күтуге арналған жәрдемақының мөлшерін 30%-ға 2019 жылдың 1 шілдесінен арттыруға тапсырма берілген болатын. Облыс бойынша бізде есепте тұрғаны 18 жасқа дейінгі бала кезінен мүгедек балаларды күтуші ата-аналарға, қамқоршысына жәрдемақы алушылар саны 2524-ті құрап отыр.
қазіргі таңда олар 31183 теңге көлемінде алып отыр. Ол үшін 2019-2021 жылдары мемлекеттен қосымша 300 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінбек. Жәрдемақыға еліміздегі мүгедек баласы бар 100 мыңнан аса адам ие болады. Гүлден Аюпова, Ербол Мұндығалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы. Ақжайық ауданында аналар форумы өтті. Мазмұнды шарада елбасы тапсырмасымен көп балалы отбасыларға көрсетілетін әлеметті қолдау хақында түсіндірілді. Әрі ақжаулық тәжелер ескірген әдет ғұрыптарды қайта жаңғыртып, дәстүрлі музыка өнерінде дәріптеді. Ал ісмер әйелдер бойжеткен қыздарға тоқыма тоқу, киім тігу және ою салуды үйретті. Толығырақ тілші материалында. Нұр Отан партиясының кезекті 18-ші сезінде елбасы аз қамтылған және көппалалы отбасыларға көрсетілетін қолдау биыл күшейтілетінін айтты. Республикалық бюджет шығындарының 45% әлеуметтік салаға бағытталады. Енді әр балаға төленетін жәрдемақы 21 мың теңгені құрайды. Әрі көмекке мұқтаж жанұялардың пәтер сатып алуына қолайлы шарттар жасалады. Аналар форумында алдымен мемлекет басшысы жүктеген жаңа міндеттер түсіндірілді. Көппалалы аналарға өте үлкен жағдайлар жаңағы жақсартылып жатқанын естіп отырық. Мен өзім 4 бала өсіріп отырмын. Бұған дейінгі, мысалы, алып отырған көмек жәрдем ақша 10 мың болса, қазір 21 мың болды дейді. Ол өте қуантарлық жағдай деп ойлаймын көппалалы аналарға. Форум аудандағы бірнеше білім ошағында өткізілді. Шарада ұлттық құндылықтар насихатталып, көпті көрген кейуаналар жастарға ақыл кеңестерін айтты. Жерлестеріне ісмер әже ретінде танылған Қарашаш Ғабдулина мен Рысты Шаяхметова тігін өнерінің қыр-сырын үйретті. Ақжаулықты аналар әлі күнге немере шөберелеріне өз қолымен киім тігіп береді. Басқосуда сондай-ақ аспаздар, өнерпаздар, суретшілер шеберлік сағаттарын өткізді. Отбасын қалыптастыруда ананың рөлі, қыз бала тәрбиесі, әжелер рөлі туралы бүгін әңгіме болды. Әр білім ошағынан келген ұжым, әжелер клубтары бар, аналар ұйымдары бар. Осы форумда қыз тәрбиесі жөніндегі көптеген ойлар қозғалды. Форумға қатысқан әжелеріміздің арқасында мен қыз тәрбиесі жөнінде үлкенді сұлау керектігін, әйел адамның қоғамдағы маңызды туралы көптеген нәрселер білдім. Форум соңында алтын алқа иегерлеріне, ардагер ұстаздарға, жас өнерпаздар мен спортшылардың аналарына естелік сыйлықтар табысталды. Еркелан Смадияров, Владимир Липатов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы. Қала мен әр ауданда билер кеңесі құрылды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған жаңа бастама халық арасындағы дау-дамайды сотқа жеткізбей-ақ шешуге бағытталған. Бұл ата дәстүр мен ел ішіндегі тұрақтылықты сақтауға зор септігін тигізеді. Әрі сот органдарының жұмысын жеңілдетеді. Былтыр облыстық сотта қаралған азаматтық істердің 6%, ал қылмыстық істердің 18% медиация заңы шеңберінде шешілген. Әрі өңірде қазір түнгі сот пилоттық жобасы жүзеге асырылуда. Жұмыс басты азаматтар қолайлы уақытта арыз шағымдарын білдіре алады. Енді рухани жаңғыру бағдарламасы аясында билер кеңесі құрылды. Яғни әрбір аумаққа сайланған билер ағайын мен көрші, ауылдастар арасындағы дау-дамайды сотқа жеткізбей шешуге тырысады. Кеңес әкімдік жанындағы орган саналады. Билер туындаған мәселелер бойынша құзырлы мекемелерге ұсыныс жолдай алады. Көп жағдайда ойлайды, міндетті түрде сотқа барып шешу деп. Бұл сот деген негізі соңғы саты бітіспеген жағдайда ғана сотқа келулері негізінен тиіс. Ал бұған дейін жеткізбеу осы жаңағына сотқа дейінгі дауды шешу мәселесі. Қазіргі жағдайда мына қолға алынып жатырған енді билер кеңесі осының бір айғағы. Облыс орталығы бойынша қазір Зачаган, Круглозерный кенттері және Желаев аумағында билер кеңесі құрылды. Тұрғындардың жалпы жиынында әрбір учаскеге 3 биден сайланған. Енді заңгерлер ескі дәстүрді жаңғыртып, ақыл парасаты мен қара қылды қақ жаруға күш салады. Көршілердің мынау бір үйлерінің бір шарбақтары, негіз аулалары, сол жерлерде бір дау-дамайлар болады. Соны шешу. Енді қала берді тағы да мынау жасөспірімдер жөніне келетін болсақ, оқу кәмелетке толмаған солардың да мына біздерге қатысы болуы керек. Сол себепті соның бәріне атсалысып, біздер тиімді нақты шара қолданып жұмыс істеуіміз керек. Қаламен қатар әр ауданда да билер кеңесі өз жұмысын бастады. Бөлі аудандағы кеңестің төрағалығына тәжірибелі судья Нұртас Ибрашев тағайындалды. Айтуынша, бүгінге дейін бөліде медиация заңымен 500 дау шешімін тапқан. Енді жаңа бастама билер соты институтын дамытып, ағайындар арасындағы кикілжіңді шешуге кең жол ашады, дейді заңгер. Өте бір жақсы бастама деп ойлаймын. Өйткені қазіргі кезде көп жаңағы ұсақ түйек жаңағы жанжалдар неле сотқа жүгініліп жатыр. Енді біздер ойлаймыз осы соны біздер сотқа жеткізбей әрбір ауылдың ақсақалдары жиналып сол билер кеңесі болып сол ақылымызды айтып заңды түсіндіріп сол сотқа дейін біз жәрдемімізді береміз деп сол кісілерге ойлаймын.
Билер кенесі халық үшін қолайлы, әрі сот органдарының да жұмысын жеңілдете түсері сөзсіз. Еркелан Смадияр, Рустем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ажай Арнасы. Бүгін Нұр Отан партиясының құрылғанына 20 жыл толды. Осыған орай саяси ұйымның қатары толықты. Еліміздегі жетекші партияға салтанатты түрде 140 батыс қазақстандық мүшелікке өтті. Бұл жолғы шара Нұр Отан партиясының 20 жылдығына орайластырылған. Партия билеті облыс бойынша 140 адамға табысталды. Еліміздегі көшбасшы партияға мүшелікке өткен батыс қазақстандықтардың арасында белгілі қоғам және өнер қайраткерлері, педагогтар мен жастар бар. Айталық нөмірі бірінші мектептің мұғалімі Абылай Серік, медорталық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Азамат Исатаев, Махамбет Өтемісов атындағы батыс қазақстан мемлекеттік университетінің белсенді студенті Гүлнұр Салауатова және өзге де азаматтарға партия куәлігі берілді. Басқосуда оларға партияның мақсат міндет баяндалды. Айта кету керек, бүгінде қуатты саяси ұйымға республика бойынша 1 миллионнан астам адам мүше. Жайық жеріндегі нұротандықтардың саны 34 мыңнан асады. Партияның жаңа мүшелері сенім үдесінен шығып, елбасы жүктеген міндеттердің өңірде жүйелі іске асуына үлес қосуға әзір. Партия қатарына осы жастар жылында жас ретінде, жас маман ретінде саналы түрде қосылғаныма өте қуаныштымын және алдағы уақытта бірлесе атқаратын қызметтеріміз әлі де алда деп ойлаймын. Нұр Отан партиясының 20 жылдық мерейтойымен құттықтағым келеді. Осындай 20 жылдық қарсаңында мен еліміздегі жетекші партияның мүшесі болып жатырмын. Өте қуаныштымын. Қазіргі таңда қоғамдық қабылдау бөлмесі сарапшысы қызметін атқарамын. Халықпен етене тығыз байланыс орнатып жатырмыз. Сондықтан осы ретте мен үшін үлкен мәртебе деп ойлаймын. Тасқынға тосқын болудың негізгі жолы облыс орталығын қалың қардан аршу. Осыған орай Орал қаласы 35 аумаққа бөлініп, жұмыс жоспары анықталған. Бүгінгі таңда шаһар аумағынан 760 мың тонна қар арнайы полигонға шығарылды. Бұл жұмыстарға қосымша кәсіпорындардың техникалары да жұмылдырылып отыр. Қала маңындағы Балауса, Болашақ, Сартау шағын аудандарындағы су өткізу құбырлары тазартылды. Су тасқыны кезінде қаупі өзгеше, Желтаудағы жаралар аршылуда. Қала әкімдігінің шешімі бойынша 2 ақпан жалпы қалалық сенбілік күні болып белгіленді. Күні бүгін Орал қаласында қардың қалыңдығына байланысты әрі одан тазартылмаған екінші жұмысшылар ет комбинаты, Сарытау, Көкжиек және Сарыарқа шағын аудандары болып тұр. Себеп біреу, тұрғындар мен пәтер иелері кооперативтері төрағаларының бұл жұмыстарға бейтарап болуларынан. Әркім өз үйлерінің маңын қардан аршыса, тиісті кәсіпорын жұмысшылары арнаулы орынға тиеп кетері анық. Жайық таза қала серіктестігі жұмысшылары екі ауысымда үздіксіз еңбек етуде. Жалпы облыс орталығында табиғи апат болуы мүмкін 22 аумақ анықталып отыр. Осы мәселенің түйінін тарқату үшін жол құрылыс компанияларының техникалары жұмылдырылған, жеке кәсіпорындардың қар тазалау аумағы мен көшелерде анықталды. Значит, ТО Болашақты улицы. Кәсіпорындардың сенбілік күнгі жұмыс жоспарына тоқталсақ, Болашақты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Ақтөбе көшесінен Физкультурный арқылы Ружейник көшесіне дейін, Отделстрой Демократический көшесінен Жәнібек көшесінен қоса Датовқа дейін, Алтим серіктестігі жылу электр орталығы аумағынан Депо көпір маңы арқылы мұнай базасы аумағына дейін, ал Альтаир ұжымы Полебай көшесінен Громоваға дейінгі қарды алып кету жүктеліп отыр. Жоспарға сай өзге де кәсіпорындардың жұмысы бекітілді. Сол себептермен баршаңызға қаланың шын жанашыры ретінде белсенділік танытуды сұраймын. Құлықсыз пәтер иелері кооперативтері төрағаларын ұйқыдан ояту үшін наурыз айының 2 күні жалпы қалалық сенбілік ұйымдастыру жоспарда. Сенбілікте қала тұрғындары, соның ішінде жеке сектор мен кәсіпорын нысандарының маңын қардан аршып, тасып алып кетуге ыңғай танытуға міндеттелді. Второй рабочий есть улица там. Орал қаласы бойынша су басу қаупі бар 22 аумақ тіркелген. Әрине, біз үшін қай аумақ та маңызды. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, әр қайсысымыз жұдырық болып жұмсақ, алынбайтын қамал жоқ деп ойлаймын. Тек ынтамен жігер қажет. Қардан тазалау жұмыстарына студенттер мен еріктілер және әскери бөлім сарбаздары да тартылуда. Қала басшылығы түсіністікпен қарап, белсенділік танытуға шақырады. Ұлықпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы. Аудан жастарын спорттың жаңа түрлеріне баулу басты назарда. Осы мақсатта шыңғырылуда Chain Rail Power спорттық жобасы бастау алды. Ал Сырым ауданында Нұр Отан партиясының 20 жылдығына орай футболдан жарыс өтті. Толығырақ келесі бейнематериалда.
Спорттық жоба аудандық жастар мен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың бастамасымен қолға алынды. Жоба өз кезегінде кросслифтинг, кроссфит, стритлифтинг, стритворкаут сынды бірнеше спорттық бағыттан тұрады. Осы орайда Шыңғырлау колледжінде кросслифтингтен аудандық іріктеу турнир өтті. Сайысқа жас спортшылар белсене қатысып, өздерін жаңа қырларынан танытты. Жобаның өзі Шин Рейл Пауэр деп аталады. Өзіміздің тілге аударатын болсақ, ақиқат күш, яғни Шыңғырлау ақиқат күші деп тәржімалауға болады. Күшке түсетін іс-қимылдар жаттығулар менен дене бұлшықеттерін жетілдіру, өздерін спортты қалыпта таң және қуатты етіп ұстау. Қатысушылар берілген тапсырмаларды нақты әрі техникалық жағынан мүлтіксіз орындады. Мұндағы басты мақсат жастарды спорттың жаңа түрлеріне баулуды ұйымдастырушылар. Ал Сырым ауданында Нұр Отан партиясының 20 жылдығына орай шағын футболдан аудандық біріншілік өтті. Онда партия мүшелерінен құралған 9 команда өзара бақ сынасты. Партия мүшелерінің бірігуі деген ынтымақтастығын ұйымшылдыққа тәрбиелеу мақсаты деп есептеуге болады. Жалпы аудан көлемінде осы командалық ойынды көрсету мақсатында ұйымдастырылып жатыр. Шағын футболмен ғана шектеліп қана қоймаймыз. Алдағы уақытта да әйелдер арасында баскетбол ұйымдастырғымыз келеді осы 20 жылдыққа орай. Финалдық кездесуде Сарой мен Айбын командалар тартысты ойын өрнегін көрсетті. Есеп тең түсіп, пенальти тебімен Сарой жеңіске жетті. Айбын екінші орынға тұрақтаса, Аурухана командасы үздік үштікті түйіндеді. Ал аудандық колледж командасына Нұр Отан партиясының арнайы сыйлығы табысталды. Назерке Тоғжан, Владислав Вишколов, Дәурен Қажахметов, Айдос Кесімов, Ақжайық арнасы. Қадірлі көрермен, бізбен бөлісуге лайық деп тапқан дүниелеріңіз болса, хабарласыңыздар. WhatsApp-тағы телефон нөміріміз 8372-64-15. Осы және өзге де ақпараттарды арнамыздың Орал ТВ.кз сайтынан немесе экранда көрсетілген әлеуметтік желі парақшаларынан қарай аласыздар. Жұма күнгі жаңалықтар легі осылай түйінделді. Назарларыңызға Мерманов және серіктестері заң компаниясының демеушілігімен ауа райы мәлімет ұсынылады. Ақжайық телеарнасының ұжымы баршаңызды бүгінгі алғыс айту күнімен құттықтайды. Алғыс арқалайтын күндеріміз көп болсын. Дүйсенбіге дейін дене аман болайық. Өңіріміздің басты арнасымен бірге болыңыздар. Өз бизнесіңізді әділетсіз бәсекелестіктен сенімді түрде қорғай біліңіз. Меншікті тауарлық белгіңізді рәсімдеу, оны пайдаланудың айрықша құқығын қамтамасыз етеді. Сауда белгісін үшінші тұлғалардың заңсыз пайдалануынан қорғайды және болашақта тауар белгісін сатуға мүмкіндік береді. Тауар белгіңізді тіркеуді біздің мекеменің білікті мамандарына тапсырып, өзіңізді құжат толтыру түйткілінен құтқарыңыз. Екінші наурызға арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Федоровкіде күндіз минус 3, түнде минус 7 градус. Асайда күндіз 5, түнде 9 градус салқын. Шыңғырлауда күндіз 5, түнде 10 градус нөлден төмен. Қаратөбеде күндіз 5 градус суық, түнде минус 8. Шымпитыда күндіз минус 3, түнде 6 градус салқын. Чапаевта күндіз 2, түнде 5 градус нөлден төмен. Жаңғыда күндіз плюс 2, түнде минус 3 градус. Сайхында күндіз 2 градус жылы, түнде минус 3. Жәнібекте күндіз 2 градус жылы, түнде 3 градус салқын. Қазталовта күндіз 2, түнде 4 градус суық. Тасқалада күндіз минус 4, түнде минус 6 градус. Переметтеде күндіз 2 градус салқын, түнде минус 6. Облыс орталық Оралда күндіз 2, түнде 6 градус нөлден төмен.